Қайырлы кеш, ардақты ағайын. Жетісу арнасының эфирінде әкелердің әңгімесі хабары. Студиямыздың бүгінгі қонағы Алматы облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Ермек Әбілмәжінұлы Келемсейіт ағамыз. Қош келдіңіз ағамыз. Рахмет. Қазіргі кезде қазақтың еркектері ұсақ, әкелері әлсіз деген бір сыңар жақ пікірлер шығып жатыр. Жалпы осыған неліктен біз жол беріп алдық? Осындай пікірдің шығуына. Енді қай уақытта болмасын енді қоғамдағы адамдардың рөліне қоғам әсер етеді ғой. Бізге мен былай ойлаймын, бір кішкене мына тәуелсіздік алғаннан кейін еліміздегі экономикамыз кішкене төмендеп, енді елбасы да айтып жүрді ғой, прилавканың бәрі бос қалып, не жоқ. Тоқырау жылдары. Істеп тұрған завод фабрикалардың бәрі тоқтап, шахтерлер де бастап айтатын сондай дәрежелерге келдік. Сол бір кезеңдерде қиыншылық болған уақытта біздің ер азамат бауырларымыздың абдырап қалғаны болды. Енді ол мысалы мақта шахтер істеп жүрген, немесе станокта тұрған жоғарғы деңгейдегі маман. Ал енді оған барып ол аяқ астынан басқа бір деңгейге тез бейімделу өте қиындау болды. Яғни бұны былай айтқан уақытта тәуелсіздік деген ең қымбат дүние, оған қолымыз жетті, бірақ сол тәуелсіздіктің жаңағындай кішкентай күрт өзгерістер болды. Енді ешқашан ештеңе оңайлықпен келмейді ғой. Сондықтан жаңағы бізге тәуелсіздік оңай келді деп айтуға болмайды. Біз сол уақыттағы сол кризистік кезеңді басымыздан кештік. Сол уақыттарда шынын айту керек. Мынау әйел жолдастардың кішкене қанша дегенмен аналық инстинкттер оянып, жаңа балаларға тамақ керек, балаларға киім керек деген мәселеде ол кісілер жаңа ерлерден бұрын ұмтылып, ала дорбасын көтеріп тіпті шекара асып кеткенде уақытылар болды. Әйтеуір бір жерден бірден алып бір жерге апарып, талғажау кешке таман ең болмаса балаларға бірдеңе тауып келетіндей дәрежеге жүрді. Сол уақытта жаңағы сол уақытта әрбір отбасының енді өмірі әртүрлі ғой. Әй, мен енді нан тауып жүрмін деп, сен мынаған қара, мына балаларға қара, өйтпейді деген уақытта кішкене бір тоқырау болды ғой деп ойлаймын. Сол моментті, сол жіберген моментті халық қазір енді оны жасыратын жоқ. Әлі күнге көріп келеді. Біздің бауырлар, ер азаматтар кішкене үйреніп алғанда уақыты болды. Ақырында ыңғайланып мынау бір жақсы күн ғой, үйде жата берейік, ана бала дорбасын көтеріп шаба берсін. Тіршілік екен, ақырын өздері жиналып қартасын ойнап бірдеңе, өй балалар деп қарап қойып сөйтіп, осындай бір уақыттар болды. Осындай кезде ептеген кішкене авторитеті түсті, жасыратын ештеңесі жоқ. Оның кейін енді біздің қоғам ашық қоғам болдық. Әлемдегі барлық мемлекеттермен араласқа келді. Европамен де тығыз байланысқа кеттік. Сол бір уақыттарда мен ойлаймын, мына қазіргі мына гендерлік саясат деген мәселелер осы дендеп кіріп бара жатыр ішімізге. Ол гендерлік саясат дегеніміз біздің жаңағы ер азаматтардың, әкелердің оның жаңағы бұрыннан қалыптасқан ата бабадан келе жатқан дәстүрлі қоғамдағы рөлін, орнын әлбетте ақырындап төмендетіп жатыр. Жасыратын ештеңе жоқ. Көрсетіп, аналар әйел азаматтарға үгіт жасап, сендер праваларың теңдей, сендер мынандайсыңдар, сендер анандайсыңдар деген әңгімелерді кішкене бұзып, сонан кейін ғой деп ойлаймын, қоғамда кішкене осындай әңгіме сөздер бар. Ермек Әбілмәжінұлы Келемсейіт, Алматы облысының ардагерлер кеңесінің төрағасы, Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің бірінші және екінші шақырылымдарының депутаты, құрмет және парасат ордендерінің иегері, Панфилов және Кербұлақ аудандарының құрметті азаматы. Ондай жат дүниелерді біз неге қабылдадық, аға? Неге оған жол бердік? Неге қарсы тұра алмадық? Енді біздің шынын айтсақ, әлі бір толыққанды өзім ойлайым, идеологиялық бағытымыз қалыптаспады ғой деймін. Әлі шетінен жамап, шетінен жөндеп, мына жағын болса ойбай, түзеліп келе жатырмыз деңізші. Анау әлгі вахабиттер бір жағымыздан кіріп жатты, сақалмен келген азаматтар кіріп жатты. Олардың бір жағынан қарасаң халық бір құлағымен соларды тыңдайды, анау ұйытып тұрып айтады. Оның кейін осындай уақытта бізде
жаңағы өзі қалыптасып толық белгілі бағытын жасамаған кезеңде жаңағылар басқа түрген нелер бізді бытшытып жіберді. Осы бір уақыттарда тағы да кішкене сасқалақтаған кезеңдеріміз болды. İnşallah düzelip bile jatır koy, akırın akırın düzelip. Bəri orında geled. Biz tövizlik alğanımızda bir yıl bir 30 yıl. 30 yıl bulan. 30 yıl az uaqt mı olsun bəri düzelge ağa? Yende köp dep taytığı olmaydı, az dep taytığı olmaydı. Ana o algı, Evropa'nın yerleri bəlenbay qasırlap ömür sürüp atkan. Jağı, müna jekemençik dünya biz 70 yıl ajırak baldık. Jekemençik degen dünyadan ajırak baldık. Jağı, 10 koy, 2 sir, 1 jılkı degen meselenin töngörögünde üydün janında prisadnyy uchastkı kişkentaygana 6 sotuy gana jer beret, üy salam desen. 6 sotuy üyüngdü salsan, 2 sotuy kaladı kişkentay agorot birdene salığa. Mine osundaydın bäri bizdin boyumuzdagı jañagı meniki, meniñ dünyam degen meselelerin bärin öltürdi koy bulaşı atkan uakta. Ökümet öltürmeydi degen närsege jetkizip енді қазір қайта оянып, қайта келе жатыр. Мына ауылдың кішкене шектеріп кетіп тұрғанының бір себебі сол. Енді өрде көп деген себептер бар. Бір себебі осы, ана дүние өліп кеткен. Масылдық психологияға бейім болып кеткен. Бейім болып кеткен. Даже мен енді совхоздың директоры болып істедім ғой, сол кезде енді кейін әлгі пай үлестерінің бәрін теңдей қып бөліп-бөліп бәріне беріп, соны алмады ғой. Соны рәсімдемеді, соған қарамады. Sol kerek bolada olsun, mınav menin bala şağama kajetli dünya koy dep sörgü barıp jumıs tövden yerinde bir jağım, yerin besse sol jağım. Başka şey jağdaylar bol, olsun bəri. Yendi-yendi düzelip, yendi-yendi kalpında kelip, kazır jerge talas bol otur, baykaysa. Baykaymız bəri. Jailim jok, anav jok, mınav jok. Jerde o qaytadan çıxıp jatır. Qaytadan çıxıp jatır. Nege çıxıp jatır? Yendi tüsündü. Baylıqtın bəri jerde. Jerde. Ол қалғанның бәрі келетін кететін. Мына әлгі алатын, ататын, алатын, сататын, өйтетін, бүйтетін бәрі оның шегі болады. Жан жерден қазып отқан өйтін, бүйтін бәрінде шегі болады. Бәрі бір түптеп келгенде адамды асырайтын жер. Сондықтан осыны түсініп, қазір енді ұмтылып отыр. Қаладағы көп азаматтар ауылға барып, тірліктерін жасап, жұмыс істеп отыр. Кейбір жаңағы ауылдағы әлгі аңқаулау жігіттерінің бәрі өз жерінді маған бере сал, сата сал, немесе қоғамға бере сал деп ақырында бөйтіп бүйтіп ой қарыз болдың өйттің бүйттің деп ақырын жерлерін алып жатыр. Енді міне осы жағдайлар кішкене тежеп тұр, тежеп тұр. Ермек аға, күні кеше ғана мынау елімізде үлкен саяси науқан сайлау өтті. Иә. Бұл сайлауда үкімет бас болып, мемлекет бас болып 30% квота беріп, әйел азаматтарды, жастарды депутаттардың қатарына тартып жатыр. Жалпы мына әлде өмірлік тәжірибесі аз, көрген білгені аз жастарды осындай жауапты орынға қойғаннан біз ұтамыз ба, ұтыламыз ба? Енді оның да екі жағы бар, бекер емес қой. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы, мына қазіргі президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы да жастарға үлкен ставка жасап жатыр. Ол шын. Мен бұрыннан да солай ғой. Бұрыннан солай. Ерте заманда біздің тем болып мына түрік халықтарында 13-те отау үйесі деп қойып, кәдімгі барлық тауқыметті мойнына артып, ерте есейтіп, шыңылдап қалыпқа келтірді. Өмірге араластырған бірақ. Қазір жастар деп атқанның өзі сол 25-тен төмен жасы жоқ. Қазір барып атқандар. 25-тен төмен. Ол енді әлгі біреудің баласы 25-інде баспын дейді, біреу баласы жаспын дейді дегендей аса жас болып тұрған ештеңе жоқ. Ол шындап мұнға алады. Нағыз еңбек ететін жас. Нағыз еңбек. Қайнап тұр. Энергия бар бойында. Біріншіден. Екіншіден жаңағы әйел адамдармен екеуін қосып 30% квота деп отырған мәселесі де дұрыс қой деп ойлаймын. Бізден болды мысалы. Өзіңіз де екі шақырылым депутат болдыңыз мәжілісте. Фариза апамыз болды. Анау Мариям Беспаева деген апаларымыз болды. Жұмабекова деген қыздар болды. Көп ана Карянка болды. Қазір әлі жұмыс істеп жүр. Осы қыздар
жаңағы заң жобасын талқылағанда, жұмыс тобында неткен уақытта прямо шешіліп тұрып сөйлеп айтып, қатты-қатты көтеретін мәселе. Олар көбінше өздерінің жаңағы біз түсіне бермейтін аналардың тірлігіне байланысты дүниелер, тауқыметіне байланысты дүниелер. Салалар бойынша, да? Салалар бойынша. Солардың қиыншылығы деген нерде тура жаңағы тік тұратын. Сондықтан енді қазір осы жақсы көтеріліп отыр. Аналардың мәселесі, олардың көп балалы аналарға жағдай туғызу, оларға жұмыс орнын ашу, оларға мүмкіншілік туғызу, ауылды жердегі аналарға қазір жақсылықтар жасалып отыр. Міне осындай мәселелерді менше болатын болса, өздері кішкене бизнестің төңірегінде сондай салаларда істеп барған әйел адамдар мен жастар жақсы көтеріледі ғой деп ойлаймын. Осы жолғы өзгеріс үлкен өзгеріс болды. 70%-ға дейін ауысты. Енді осылар жақсы бір жаңа бағыт алып, бұрынғылардың бәрін жаңа кішкене тартыншақтағыш, межегіш, сондай дүниелер болса, соның бәрін ретке келтірсе, әрине құбақып. Осы кезде жастардың жаңағы несі керек. Үлкен адам жасыратын ештеңе жоқ, ол тартыншақ келеді. Тартыншақ. Әліптің артын бағып қалады. Иә, әліптің артын бағып. Анаған ұнамай қала ма, мынаған нетпей қала ма, қалай болады ертең, не болады деген мәселелерді. А жастар деген жалын ғой. Ол тура, ол оны сезіп тұрса да, ішінде ана энергия айдатып шығарады. Сондықтан мен ойлаймын, жаман болмайды. Енді бір жарты жылдай кішкене үйренуге, бейімделуге кететін шығар. Жарты жылдан кейін бұлардың әрқайсысы өзінің несін еңбегінің нәтижесін көрсете бастайды. Рахмет, Ермек аға. Жақсы әкенің аты жаман балаға 40 жыл азық дейді. Иә. Жалпы өзіңіздің тәжірибеңізде әкеңіздің атын пайдаланған кезіңіз болды ма? Немесе кейінгі сіздің ұрпағыңыз сіздің атыңызды пайдаланды ма? Әкемнің несін пайдаланған жоқ. Атаға абыройын пайдаланған жоқ. Ол кісі мен туғанға дейін қызметтер атқарды. Жаңағы ең алғашқы сол Жаркент өңіріндегі қазақтан шыққан екі азамат механизаторлар. ШКМ-дегі школа коммунистский молодежь деген жерде механизаторлар. Ұлттық кадрлар дайындау керек деген уақытта Көкталдың бір ағамыз, сонымен менің әкем екеуі сол мектепке өтіп ең алғашқы механизатор болған. Соның нәтижесінде кейін МТС құрылған, МТС-те главный механик болды. Ана үлкен совхозда жаңағы партөм қатшысы болды. Онан кейінгі уақыттарда кейін әлгі ұстап көтішеді ғой, үштік деген мәселеменен сотталып кетіп қайта келгеннен кейін ондай үлкен қызметте болған жоқ. Орта жерде бригадир сияқты, механик бригадир сияқты сондай жұмыстарды атқарды. Сол уақыттарда мен ол кісіге жаңағы өзімнің қызығушылық танытып, сол кісінің мамандығына бейімделгенім содан болды ғой деймін. Мен де инженер механикпін, бітіріп сондай дәрежеге жеттім. Ал енді әкем өмір бақи сол механизация саласында істегендіктен Панфилов ауданының Октябрь қой совхозы деген совхоз болған. Сонда Фомин Владимир Никонорович деген кісі бас инженер болған. Терсаханның орысы дейді, мына гвардия ауданының орысы екен. Төрт ақ класстық біліммен сол кісі соғысқа қатысып келген керемет не болды? Инженер болды. Төрт ақ класстық білімменен сондай талапшыл тәртіп орнату мәселесінде и жаңағы техниканы тиімді пайдалануда совхоздың экономисін көтеруде ол кісінің рөлі өте жоғары болды. Сол кісіні менің әкем қатты сыйлайтын. Фамин дегенде айтып, пәмен дейтін, пәмен деп. Менің әкем қайтыс болғанша, мен сол Владимир Никоновичтің орнына бас инженер болып тағайындалдым. Гараж меңгерісі болдым, содан бас инженер болдым. Бас инженер болғанында әкемнің қуанышында шек болған жоқ. Менің балам пәменнің орнын алды, пәменнің орнына бас инженер болды. Ол деген сөз, ол кісіге ол енді баласының үлкен енді әкесін баланың жеңісінен артық шаттық, артық мақтан жоқ. Әлі көз алдынан кетпейді. Ну көп болған жоқ. Содан кейін бір жарты жыл ғұмыр кешті де әкем қайтыс болды. Бірақ ойлаймын, сол ана қуанышпен кетті ғой деп ойлаймын. Енді өзіңіз совхоз директоры болдыңыз, мәжіліс депутаты болдыңыз, аудан әкімі болдыңыз, кейін мынау лауазымды қызметтерде жүрдіңіз.
Sizin balalarınız, atınızda maldan badı mı? Yok, inşallah tövbe. 5 bala var, 2 kız uşul. Her yerde turadı, Astana'da, Almat'ta, Talgar'da, Jarkent'te, Taldoron'da. Hiç kaysı maldan kaçak. Maldan kaçak. Жаңағы кішкене башылардың балалары бұзықтау болып, өрескел қылықтар көрсетіп жүреді ғой. Ондай қар жасаған жоқ. Енді бұл жердегі тәрбиеде мен ойлаймын, аналардың рөлі мықты болды ғой деп ойлаймын. Дәрине, ел қызметінде жүргеннен кейін анасы мен жолдасым Күлше Қожахметқызы ол ешқашан ондайға жол берген жоқ. Әрдайым бәрін мынандай бір неде ұстап отырды. Әрине менің ата бирімді ойлаған шығар. Сонан кейін әке, әкең келеді қазір, әкең айтам деген сияқты жай дүмпуінің өзімен тәрбиеледі. Қазақ аналарының қасиеті сонда еді ғой. Өсігін айтады ғой балалар. Әкең келеді, әкең айтам десем қорқады екенбіз ғой соны. Әкеміз тік ұрыспайды екен ғой. Жақсы адам екен ғой. Сіз жақсы адам болсыз ғой. Бізді просто қорқытып үркітіп мамам деп қасым деп жатады кейде. Сіз бізді артық нетіп әйелдің жаман болған жоқсыңдар ғой деп айтып жатады. Осының өзі бұл енді әрбір отбасылық тәрбиелер ғой. Мынау үлкен тәрбие кішкентай отбасындағы тәрбиеден басталады. Сол жердегі тәрбие дұрыс болса, жалпы қоғамдағы тәрбие дұрыс болады. Мынау менің тілім, тілім деп жаңағы ұран көтеріп дабыра қып жүрген кейбір үлкен азаматтардың ұрпағының сол өзінің ана тілін онша жетік білмейтінін байқап қаламыз. Енді журналистер көп нәрсені көріп қояды. Сіздің ұрпақтың тілден, салт дәстүрден хабары бар шығар деп ойлаймын. Хабары бар. Хабары бар. Балалардың бәрі қазақ тілінде оқиды. Тек Астанадағы балам соның ұлы садик жоқ боп бір жекеменшік садикке барып тіл шығып кетті жерден. Орысша шығып кетті де. Соны бұра алмай аналар орысша беріп жіберді. Енді қазір оның бәрін біздің балалар орыс дейді. Олардың өзінің арасында бәрінде чат бар. Сонда ана әлгі орысша оқыған балаға тиісіп жатады аналар. Жиі-жиі бас қосады. Мереке анамның басында бәрі келген уақытта соны мұжып соны бәрі жабылып давай сені қазақ жасаймыз қазақша сөйлейтін болды. Бір ауыз орысша айтқызбай шетінен замечание жасап жатады. Ол тәрбие. Қазақшаны біледі. Бір кісідей біледі, жақсы, нормально. Бірақ орысша бастап кетті. Ал енді оның кейін туған інісі бар, бір жасқа жақындап қалды. Соны ана орысша жасап жібермесін деп. Қазір ата анасына да мына басқа немерелер де бәрі сол. Соның айналасында. Алысып жатыр дейсіз. Алысып жатыр. Жеңіс біз жақта болсын деп тілеймін. Қоғамдық тәрбие. Қатарластардың тәрбиесі. Айттық қой, мынау болмайды. Жаңа өзің айтып отырғандай, ертең біреуме біреу айтып отырса, ой өмір көрдім дейді, Алатаула айналып келдім дейді, өйтеді бүйтіп мұны бір бала орысша сөйлеп тұр десе, соның өзі маған ауырлап отыр. 13-14 немере бар, құдайға шүкір. Соның ішінде біреу анандай болғанның өзі қазір кішкене батыңқырап тұр. Бірақ біз оны жаңағы әлгі кейбір қалаларда бар ғой, тілді де оқпайды, салт дәстүрді де оқпайды, іштеңе жаңағы мынау қазақпен байланысы жоқ сияқты өсіп келе жатқандай дәрежеге жібермейміз. Немерелердің, балалардың ішінде мына шетке кетемін, шетелде тұрамын дейтін пиғылдағылар бар ма? Жоқ, ондай пиғылдағы жоқ. Өзіміздің үлкен қызымыз Қытайдан барып оқып келді. Ол қыз мынау Шығыстану факультетінде оқитын, қазгудың Қытай тілін оқитын. Соның Пекинге барып стажировка сияқты бір жарым жылдық оқуын сияқтан оқып келді де, келгеннен кейін сразу мына шекара қызметі, органдар КНБ қызметі шақырып алып кетті. Мына қызыңызды бізге беріңізші. Ол кісінің ана оқыған диалектісі пекинский диалект дейді екен. Пекинский диалект это халықаралық дәрежеде жүретін. Ол кезде енді Қытай тілін білетіндер аз ғой. Соның кейін соны алып, сол органда слушать етті. Қалған балалар шетелде барып оқыған жоқ. Барлығы осы жерде оқып, осы жерден білім алып, бәрі осы төңіректе қызметтерін атқарып жатыр. Қайдан білім алмаса да еңбегін туған жерге жасау керек қой негізі. Әрине. Аталардың, әкелердің қадағалайтын мәселесі осы болса керек. Әрине.
Biz osuğan kişkene ben bermey kezinde elbasının ülken jaksılığı boldu o. Balalardı çetten oktuğa, karşı bölüp, ana bunu bärin jasabat. Bırak sonun içinde, sonu oku bap, soyaqta kalıp, otanına karın bu kolun siltegendey, jağday jasağan balalar var. Elin satıp etkendey körünedi o endi bulay şartta? Ärine solay, ärine solay. Onun barlık, zatıratının bärin, çığının bärin, buna büjetlik organizasyon, bizben sizden jañağı тапқан салығымыздан салығымыздан табылған дүниемен оқып алып, ішесі соңда әңгімесі. Стажировкадан өтсін, біраз бәрі қайтып келсін. Бәрі қайтып келіп сол білімді оқытқанда, халықтың атынан оқығанда сол еліме қызмет жасаймын деп оқыды ғой. Міне осындай кішкене қиғаштықтар бар, но бәрі емес. Қазір мемлекет басқаруда жүрген көптеген азаматтардың бәрі сол болашақ бағдарламасында оқып келген балалар. Жақсы, керемет. Adal kizmet etip atır. Biz razımız. Şimdi 100% bari dırs bulmaydı o. Bir beyden ala da tuat, kula da tuat deydi. Onun alğan tərbiyesi, atanasının bergen tərbiyesi, anamaların bari əsər etedi o. Bu degenmen kalğan köbü kelip enbek etip atır kalpka. Ермек аға, қазіргі кезде облыстың ақсақалдар кеңесін басқарасыз, ардагерлер кеңесін. Осы ардагерлерге байланысты да айтылып жататын сын ескертпе жаңағы риза болмай мін тағып жүргендер де баршылық. Солардың ден айтады ардагерлер кеңесіндегі жұмыстың көбі көз бояушылық, мектепке барып айтатын жаңағы ақылдарын айтып алады да ата-әжелеріміз тақияларын шешіп, кимешектерін шешіп, пакеттерін салып сол жерден тайраңдап шыға келіп қайтады. Осындай дүние бар ма шынында? Оғанды ондай анық өзім көзім көрген жоқ. Егер де шақырып, белгілі бір мектепте өтетін мероприятияға, сіздер әжелер ретінде, жаңа көздеріңіздің бізде әжелердің хоры бар. Сол хорға қатысатын 50-60 хордың мүшесі бар, соның ішінде 30-ға жуық әжелер. Сол әжелердің екі түрлі классический киімі бар. Облыс әкімі Амандық Абасұлы тіктіріп берген. Біреуі ұлттық. Нақшыға жасалған біреуі жаңағы хорда тұратын жаңағы классикалық сахналық бейінде жасалған. Сондықтан сондай киімдерін киіп барып, барғаннан кейін жаңағы несін өткізіп, содан кейін қайтарды енді жүруге ыңғайсыз ба дей ме, қалай енді алып неге салып жатқанын көрсе, енді оған білмеймін болып жатқан шығар. Егер ол да кемшілік болып, сол мінген автобусымен, машинасымен келу керек болса, онда біз болашақта ескерейік. Айтуға болады. Бұндай сынды қабылдай білу керек. Егер ол да халықтың жаңағы несіне түрпідей тиіп жатса, жаңағындай әлгі әртістер сияқты келіп, әртістер сияқты айтып, оны түзеуге болатын нәрсе. Ол айтсақ, ана Дина деген апамыз бар, Рахан Қапшына бар, сол кісілер, ол кісілерге барған уақытта, ендігі бұдан жөген мектепке барғанда, басқа бір жерге барған уақытта, жаңағы неттеңіз. Енді кейде бір шашу-шашатын жерге шақырады, барады. Енді сонда көргенін кейін айтып атқандар шығар біз оны. Ондай кетіп атқан олқылықтар болса, оны қабылдауға, оны зөгі біз дайық. Біз салт дәстүрімізді мынау сахналық кейіптен елдік кейіпке енгізуіміз керек дейміз. Сол секілді осы салт дәстүрдің ажырамас бөлшегі болған киімдерімізді де елдің ішінде насихаттап өзі ұлтымызды дәріптесек дейміз. Соны күнделікті киіп жүруге болмай ма? Аңғайсыз ба? Жоқ. Мына дизайнерлерді көріп атамыз ғой. Сондай ыңғайлы, бойға жарасымды, әдемі камзолдарды, көйлектерді жаңағы ұлттық нақышпен келтірген сондайлар жасап жатыр. Жасамай жатқан жоқ, көп ондайлар. Соған енді әлі бізде менше болса кішкене саясат жетін келмей жатыр. Осын әлі де болса... Саясат па, сана ма? Сана жет. Халықтың санасы жетіспей жатыр. Екінші, любой нәрсені орындатушын саясат керек қой. Саясат. Саясат ол жаңағы оқу орында да болу керек. Саясат үйде де болу керек. Осы бағыттағы саясат. Біздің ұлттық мүдде тұру керек. Ең төбесінде ұлттық мүдде тұру керек. Соған жету үшін өзімізді қазақ ретінде әлемге таныту үшін, көрсету үшін біздің жаңағы керемет жақсы нелеріміздің бәрі көрініс табу керек. Өміріміздің барлық саласынан көрініс табу керек. Жалпы қазақ өзі еліктегіштеу халықпыз, байқайсың ба? Еліктегіштеу. Осы біз еліктеп кетеміз. Ал енді ана нені қалпына келтіру,
meselesinde erine ol ardagerlerinde bizlerinde aldığımızda turgan ülken zor mündettir. Biz onu aytamız. Abrak jasaytınga kelgen ubakta barlığı bizden muhtaç emes bolup kalat. Studenttердин арасында белгилүү бир студенттерди үгүттөп, айтып, түшүндүрүп, жаңынды кийгизип жүргүсө, ал жаңагы мына кулак аркылуу эстегенден зрительный восприятие деп кабылдап, ал өтө жакшы болот. Ана бир адамдын кыздын үстүндө жарасып кетип бараткан жакшы дүйнөнү көрсө, эмне болот? Чаңгайналат деңиз. Чаңгайналат. Эң жасыратын иштеңери жок. Шапан деген ал энди улуттук үлкөн дүйнөбүз. Şapan sol ülken adamlarga jabu ana mına bir dastur kezinde gene paydalanatın dünyası kaldı. Bir kezlerde jañagı ne Nawruz merekeleri kezinde barlığımız sonu kiyip kadın ulttuk nelerimizi kiyip köşöge çıkışat. Ol da akırında bäsendeп бараткан сыякты. Міне осылардың бәрі менен біз енді күресуіміз керек, жұмыс істеуіміз керек, түсіндіруіміз керек. Енді ата әжелеріміз бас болып соны көрсетіп жүрсе, артынан білесер. Ескісі келгендер. На оңтүстік өңірлерде, мына Түркістан облысы, Шымкент, сол жақта шағын ауылдардың биі бар, көше басы бар, жігіт ағасы бар, жігіт басы бар дегендей бір ешқандай формальды емес бір басқару принциптері бар. Бұл мүмкін ар жақта өзбек ағайынмен көршілесіп отырғаннан кейін бар шығар. Бірақ біздің Алматы облысындағы Uyghur ауданындағы ауылдардың өзінде осындай дүниелер бар. Панфилов ауданында да бар. А Панфилов ауданында да бар. Ауданда аралас аудан. Осы дүниені неге жалпы қазақтың ішіне, Жетісудың барлық жеріне үлгі етпеске аға? Үлгі ету керек. Біз енді ылғи айтып жүреміз осы мәселені. Өткен көзіміз көрді ғой. Бұл енді шынын айтқан уақытта ана Uyghurлардың жаңағы көше басы, махалла деген нелері бар өздерінің. Sonun негизинде жасалган дүйнө. Онун түктө артыкчылыгы жок. Ал да бир көшө болсо, сол көшөдөгү туратын адамдардын баарынын ортак маселесин билет деп. Маселесин билет. Бирөөдүн үйүндө өлүм чыгып атса, сонун үйүндө казан ошагы менен анау мунасын баарын көтөрүп келип, ошо кандай палаткасына дейин акеп дайын куруп, онун баарын жагдайын жасап түзөп берет. Бирөөдүн жаңагы кыйынчылык болуп калса, оган да көмөк жасайт. Той томолагына көмөк жасайт. Бул Сонан кейін сол көшеге жаңағы көше басшысы соның тазалығы көшенің мынандай науқандарға қатысуы суды ретімен пайдалану реті келген уақытта міне бәлен уақытта саған берілді екі сағаттан кейін алынады ренжіме ары қарай су ана барады деген сияқты әңгімелерді реттеуде бұның барлығына мемлекеттің қолы жете бермейді сондықтан мынандай самоуправлениенің бір алғы шарттарының біріне жатады бұл да Бізде анау заң бар. А государственном и местном самоуправлении. Сол государственное управление бізде жақсы дамып жатыр да, мына жергілікті өзін-өзі басқару системасы кішкене кенжелеп келе жатыр. Енді осы бағытта қазір мынау ауылдық әкімдерді сайлау жүргіземіз деп отыр ғой, президент. Яғни сол уақыттарда бұл мәселелер көп жанданып, жаңағындай мәселелердің бәрі ретке келеді ғой деп ойлаймын. Бұл әлі де біздің әгі масылдық психологиядан арылмағанымыздың бір көрініс шығар. Бұл қоғамдық жұмыс оған ақы төлемейді. Бұл тек адамның атақ абыройы беделін бекемдей түседі. Қоғамдық кеңес, қоғамдық кеңес облыстық деңгейде бар, республикалық деңгейде бар, аудандық деңгейде бар. Ал енді ауылдық жерде ол жерде жаңағы совет старейшин құрылған. Көрдіңіз бе? Солар бәрін жерін. Енді 4-ші дәрежелі бюджет берілді. Қазір республикалық мемлекеттік бюджет, облыстық бюджет, аудандық бюджет, енді ауылдық бюджет. Ауылдың әкімінің қарамағында қазір бюджет бар. Бәленбай миллион теңге. Соңғы бір жылдан бері ғой деймін. Бір жарым жыл болды. Енді соны қалай іске асыру керек, қандай тиімді пайдалану керек деген уақытта сол жергілікті жаңағы ақсақалдар бар, басқасынан құрылған совет бар. Сол сонымен ақылдасып шешу керек. Міне осы жерде де соның да жұмысын жандандыру. Қалыпқа келтіру мәселесінде көптеген қиыншылықтар бар. Сол жаңағы ауылдық советтердің дұрыс жұмыс істемегендігінен мына бюджет берілгелі бері қаржыны ұстау жөнінде ауылдық әкімдіктің әкімдері олардың мамандары көбі дисциплинарный советке түсіп жатыр. Мен мына тәртіп кеңесінде мүшесімін. Сонда қарап қарасаң аналардың дайындығы аздау.
Mine sol jumusta kalpa keltirgen vaqtta sonda ishqanday jaŋagindey mina korrupsiya, zaŋsızlık, bassızlık degen meselelerin bar öz-özünen tiyilat. Yani kalptin özünözü basqaruunda, özü qadağalauunda, özü çeşuunde bolganan keyin jerde көп мәселе ретке келе. Басты қозғаушы күш әкелер, әкелердің белсенділігі көтерілу керек. Көтерілу керек. Әлбетте көтерілу керек. Ол енді осы уақытқа дейін кішкене жаңағы мойындар салбырап, әйел аладарба көтеріліп, мойын салбырап қалған біздің бауырлардың бәрін айтқым келеді, бастарын көтеріңдер. Біздің қоғамда, біздің ата-бабамыздан келе жатқан дүниеде әкелердің рөлі жоғары. Ана Қасым Жомарт Кемелұлы Шығыс Қазақстан облысына Семейге барған уақытта жазда барған уақытта мына кейінгі тойлайтының алдында емес, той өткізетін алдында. Сонда барғанда айтып кетті, біз Абайды айтып отырып, Құнанбайды неге көтермейміз? Құнанбайға біз жақында барып келдік, Мәрлен Қапашұлы, Әміре Әрін, мен үшеуміз Алматы облысының атынан делегация ретінде жаңағы Алматы облысынан шыққан Абайдың жаңағы 175 жылдығындағы кітапты, өлең кітапты көтеріп сол жаққа барып келдік. Сонда қазір Құнанбайдың өзіне жаңағы олардың әлгі Алшынбайдан бастап жерленген қорымы бар ғой. Сол қорымын қалыпқа келтірген. Сол қорымның жанынан Құнанбайға музей ашқан, Абайдың туған жерінде, өскен жеріндегі болған дүниелердің барлығын қалыпқа келтірген. Яғни әкеге құрмет көрсетудің үлгісі басталды. Үлгісі и президенттің аузынан айтылып тұр ғой. Біз Абайды айта отырып Құнанбайды неге айтпаймыз? Енді ел арасында көп айтылған әңгімелер бар ғой. Абай екеу кішкене сөзге таласып қапты. Сол кезде сен менен озын десең, Абайдай ұл тудыр дейді. Ұл тудыр деген әңгіме. Оның бәрі бекер емес қой. Көрдің бе? Ол тіпті халық шығарып алса да, немесе сол Құнанбайдың өзінің аузынан шықса да сондай болды. Енді қоғамға көбіне байланысты дейтініміз Абайды дәріптеп қоғамға мына шығару үшін Құнанбайды кішкене әуез ағам Мұхтар ағамыз. Ол кездегі идеология да болған сияқты. Біреуін демократ мынандай адам көрсетіп, біреуін бай чиновник қанаушы таптың өкілі ретінде көрсетуге тура келді. Сөйтіп Абай жолын жазып шығып, цензурадан айланып өтіп, соны өмірге әкелді. Ал бірақ шындығындағы дүниені біз енді қайтадан қайта қабылдауымыз керек. Шындық жатпайды. Жатпайды. Шындықтың бетін шөп баспайды. Шындық шығады бәрі. Осы жерлерде міне жаңағы ата әженің, Құнанбайдың, Зере апамыздың, Абайдың тәрбие берген адамдарының қандай дәрежеге жету үшін оған қандай жаңағы өсімдіктің түбіне су құйып тұрады ғой. Минерал, уда бірені сол сияқты оны құнарлы, нәрлі етіп тәрбиелеп шығару. Осы жерде, аталар мен әжелердің рөлі өте жоғары. Біз ол мектептен қашып кете алмаймыз, біз құтылмаймыз. Қазір егер бүгінгі жастар кішкене басқаша ойлап нетіп жүрсе, олар адасады. Ата мен әжеден тәрбие алған бала жаман болмайды. Жаман болмайды. Сондықтан ешқашан ондағы жол бермеймін. Мен өзіміздің балаларға тәубе деймін, президентіміз мына тәуелсіздік бәрінен қымбат мақаласында егер қазақ жерінде ашаршылық, геноцид, басқа-басқа мына қуғын-сүргін дүниелер болмаған кезде қазақтың саны әлдеқайда көп болар еді дегенді атап өтті. Жалпы қазақтың санын көбейту үшін қазіргі кезде мемлекет тарапынан қаншалықты жеткілікті қолдау жасалып жатыр деп ойлайсыз? Жаңа геноцид туралы айтып кеттің ғой, ол рас болғаны рас. Оны бәріміз көзіміз 100% жетті оған. Кезіндегі болған Голощекиннің істегені, Мирзаян, ой, Мырзажан деп оны келгеннен кейін Микоян атақтап деңізші. Ол керемет. Әлгі кім еді, Маленков берген байталды, Хрущев келіп қайталды деген сияқты әңгімелер, халықтың орасынан шыққан дүниелер, ол өте керемет дүниелер болды. Ал енді біздің алдымызда бүгін басқаша дүние тұр. Біз халықты көбейтуіміз керек, санын көбейтуіміз керек. Соған қаншалықты жағдай жасалып отыр деймін ғой? Соған жасалып отырған жағдайлар әлі де кішкене жетімсіздеу деп ойлаймын мен. Егер шындап қолдау жасап жіберетін болса, қазақтың айналайын алтын құрсақ келіншектері бар, қыздары бар, туып жібереді. Мына қай партия екені есімде жоқ, бір партияның сайлау алды бағдарламасында
отбасына эгер бала дүйнөгө келсе, мына баспанасын алган ипотекасын субсидиялоо маселесин көтөрдү. Э, Калктык партия койгон. Калктык партия ма, Ак жол ма, айтып экөөнүн биреу. А, Ак жол. Ак жол койгон. Белгилүү проценттерин алып отур. Анау да. Энди осу сайлоодо бир арман эмес пе ага? Энди ал армандын өзү айтылуудан башталуу керек кой. Айтылуудун өзүн мен осу сайлоодагы мына партиялардын әсіресе ауылға көңіл бөлеміз. Ауыл түлемей, ауыл көтерілмей, біз көтерілмейміз деген жақсы сөздердің бәрі ұнады барлық партиялар. Енді ауыл партиясы жаңағы өкінішке өтпей қалды. Бірақ ойлаймын, аграрный комитет құрылады. Жергілікті жерде сол партияның өкілдері әлі де болса жұмысын жасайды. Енді парламенттің деңгейін өтпесе де облыстық аудандық мәслихаттарға өтеді. Ол катышкан адамдар и сол аркылуу жумуш жүрөт деп ойлойм. Азыркы кезде энди анау 80-ж жылдар менен 2000-ж жылдардын арасына бир сараптама жазсак, бала туу көрсөткүчү азайып кеткен эле. Кудайга шүкүр, мына соңку бир 5 жыл 6 жылдын көлөмүндө бала туу көрсөткүчү биздин ана Татымов дейтин демограф агабыздын айткандай бум болду. Али де болуп жатыр. Дегенмен жаңадан отоо көтөргөндөр ертең балаларымызды қалай бағамыз деген үреймен өмір сүретін жасырмайды. Жасырмайды. Енді осыған ыңғайлап заң жобаларын шығарып, осыған ыңғайлап демеушілік жасайтын дүниелерді реттесе болды. Қазақ балаңды өскенше, немереңді өлгенше бағасың дейді. Бірақ соңғы кездерге бүйтіп зер салып қарасақ, зейнет жасына жеткен кейбір ата әжелеріміз, балаларыңды өздерің бағыңдар, бізге тыныштық беріңдер деген позицияны ұстанады. Ондай да бар. Ол да аурудың бізге сіңгені ғой, келіп сіңгені. Біз енді жаңағы немереңді өлгенше деген әңгіме, ол бізде жаңағы қалыптасып қалған дүние. Шынында солай. Өлгенше қарап, соның енді ең соңғы дүниеңіз. Бұрын бірінші баланы ата әженің баласы деп бауырына салып беретін. Қазір балаларын беруге құлықсыз жастар бар. Жастар бар, иә. Бұның бәрі біздің тәрбиеде жіберіп жатқан қателігіміз. Қателігіміз. Соған әсер беріп жатқан жаңа айтып отырған гендерлік политика деген мына Еуропаның жаңағы құндылықтары бізге кіріп жатыр. Біздің тәрбиемізге де, оқу жүйемізге де, ана Болонский не. Осының барлығы ақырынандығында дендеп, олар мына Европа батысын тікелей соғыс ашпайды екен ғой. Көріңіз, өстіп, кіріп, ішімізден ірітіп, бізді осындай дәрежеге алып келіп жатыр. Оның бәрін қарасаң, демократия деп қояды, прикрываться дейді. Анау, мынау адам құқы дейді, басқа дейді. Адам құқының қорғалатын кезеңі болады. Адам құқының жаңағы бас жарылса, бөрік ішінде қол сынса, жең ішінде дейтін қазақтың айтатын нәрсе. Отбасының ішкі дүниесі болып жатқан уақытта ол жерде араласып жаңағындай қатын қажет жоқ. Еуропа бізге үлгі бола алмайды. Бір жыныстылардың некесіне рұқсат беріп жатыр. Олардың тарих қайталанудан тұрады, бізге үлгі болады ата бабаның өткен соқпағы жолы. Содан ажырамауымыз керек. Жақсы. Ең үлгілі қазақ әкесінің бойында қандай қасиет болу керек аға? Мына балаға үлгі болу үшін өзінің істеген бала деген бәрін қағып алады. Айна олар айнадан көріп тұрады. Сондықтан өзің жаңағы ұрлық қарлықпен айланысып балаңды онымен істеме деп айтуға болмайды. Өзің айуандық жасап адамшылықтан кетіп қылықтар көрсетіп отырып оны істеме деп айтуға болмайды. Талап ете алмайсың деңіз. Талап ете алмайсың. Сондықтан әке, жақсы әке барлық жағынан ұлттық құндылықтарға сай үлгі болу керек. Сонда оны бала мойындайды. Істеген ісің менен баланың алдында үлгі болып көрінуің керек. Сонда сені ол бала қабылдайды и сенің жолыңа түседі. Рахмет Ермек аға, біздің хабарымызға берілген уақытта мәресіне жетті. Мына біздің сұхбатымызға арнайы уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Деніңізге саулық тілейміз аға. Рахмет. Қымбатты көрермендер, сіздермен бірге болған әкелердің әңгімесі хабары эфирде есендікпен жолығайық.